Елімізде Тамыз конференциясы тұңғыш рет ата-аналардың қатысуымен өтті. Елордадағы басқосуға әр өңірден арнайы шақыртылған 800-ден аса адам қатысты. Олар алдымен отбасы мен бала тәрбиесіндегі өзекті мәселелерді талқылады. Бала құқығы, білім мен денсаулығы, қауіпсіздігіне қатысты ой-пікірлерін ортаға салды. Кездесуге оқу-ағарту министрі де келді. Асхат Аймағамбетов ата-аналарды жаңа оқу жылындағы жаңалықтармен таныстырды. Ең басты мәселе біз ата-аналарды бүгінгі таңда осы жұмысқа барлығын бірігіп жасауға шақырсақ екен деген ой. Өйткені ең басты балалардың келешек келе жатқан ұрпақтың тәрбиесі отбасының бесіктен басталатыны белгілі. Сол себепте мына ата-аналары отбасында балалармен көбірек болса екен. Олармен көптеген отбасылық іс-шаралар болса екен деген ойымыз.